Біліп жүремінге қош келдіңіз, біліп жүремінге жазылыңыз, лайк басыңыз, өтініш сіздерден. 1991 жылы 2 сәуірде Қазақтан шыққан тұңғыш ғарышкер Тоқтар Әубәкіров Кеңес одағы ғарышкерлер даярлау орталығында ғарышқа шығу дайындығына кірісіп, сол жылы 2 қазанда Байқоңырдан Союз ТМ-13 кемесімен ғарышқа ұшты. Қазақтан шыққан тұңғыш ғарышкер Кеңес одағының батыры, Қазақстан Республикасының халық қаһарманы, техника ғылымының докторы, профессор Тоқтар Әубәкіров 1946 жылы маусымның 27-сінде Қарағанды облысы Қарқаралы ауданы 1 май ұжымшарында дүниеге келген. 1969 жылы Ресей Федерациясындағы Армавир жоғары әскери ұшқыштар училищесін 1979 жылы авиация институтын бітірген. 1988 жылы Кеңес одағында алғаш рет әуеде ұшаққа 2 мәрте жанармай құйдыру арқылы солтүстік ендікке қонбай ұшуды ерлікпен жүзеге асырды. Реактивті ұшақтың 50-ден аса жаңа түрін сынақтан өткізді. 1990 жылы ғарышкерлер құрамына алынды. Тоқтар Әубәкіров 1991 жылы 2 қазанда Байқоңырдан Союз ТМ-13 кемесімен ғарышқа ұшып, қазанның 10-ында жерге қайтып қонды. Өтініш, біліп жүремінге жазыласыз ба? Лайк басасыз ба?